Енді е, бұрынымыз бір қадылар ба, көп қадылар. Дастат натурал көрсеткіші дәрежені көріп шығамыз. Берді құйдегі формулалар орынды. Біріншісі, А дәрежесі N көп айтыру А дәрежесі К, А дәрежесі N қошу К-ге тейін болады. Бірді етібар берішіміз керек, асаслары бір қыл. Шындагіна үш формуланы құрлашымыз мүмкін. Мысал үшін, A дәрежесі 4, көп айтыру A дәрежесі 5. Тейін, A дәрежесі 4 қошу 5, A дәрежесі 9 болады. Шында қылым, мұнады көп айтыма, A дәрежесі 9-ге тейін болды. Икенші мысал, икенші мысалда, A-ның A дәрежесі 1 деп өз боламыз. A дегені A дәрежесі 1-ні ұлдырады. Әне енді дәрежелері қошылады, дәреже көрсеткішілері қошылады. 2 қошу 1, A дәрежесі 3 болады. Шында қылып, A квадрат көп айтыру A, A дәрежесі 3-ке тейін болды. Икенші формула. Бір қыл асаслы дәрежелерінің бөліш. Бұнда A дәрежесі N бөлі A дәрежесі K, бүйдегі тейін болады. Яғни, дәреже көрсеткішілері айрылады. N айру K. A дәрежесі 0, тарф кекеуді 1-ге тейін. Әгер A 0-ге тейін болмаса. Мысалдар көреміз. A дәрежесі 8 бөлі A дәрежесі 5. Тейін. A дәрежесі. Дәреже көрсеткішілері айрылады. 8 айру 5. Демек, A дәрежесі 3-ге тейін болады. Кейінгі мысалда, A-ны біз A дәрежесі 1 деп өз боламыз. A-ны A дәрежесі 1 деп өз боламыз. Сөйлі, мәшһүр формулаға көрі боламыз. A дәрежесі 7 айрылу 1, кейін A дәрежесі 6 болады. Кейінгі формуламыз. Дәреженің дәрежесі. Бұл қалда дәреже көрсеткішілері көп айтырылады. N, K-ге көп айтырылады. Үшінде қылып, A дәрежесі N, K болады. Мысал, A дәрежесі 3-нің 4-ші дәрежесінің қысаплаймыз. Тейін, A дәрежесі 3 көп айтыру 4, A дәрежесі 12 болады. Үшінде қылып, бұл ифада A дәрежесі 12-ге тейін болады. İkinci misal, A derecesi 5 köp aytırıp 2'ye deyin boladı. Deyin, A derecesi 10 boladı. Kengi formulamız, A köp aytırıp B'nin eninci derecesi, köp aytmanın derecesi. Bu halde, A'nın eninci derecesi, köp aytırıp B'nin eninci derecesi burada. Misallar görüyoruz. A квадрат көп айтыру B дәрежесі 3-нің 5-ші дәрежесі. 5-ші дәреже қар келесіге тегішілі. Яғни A квадратының 5-ші дәрежесі көп айтыру B дәрежесі 3-нің 5-ші дәрежесі. Тейін, біріншісі дәрежелері көп айтырылады. A дәрежесі 10 болады көп айтыру. Икіншісі де есі 3-5-ге көп айтырылады. B дәрежесі 15 болады. Шында қылып, ифада A дәрежесі 10 көп айтыру, B дәрежесі 15-ке тейін болды. Икінші мысал. Квадраты. Бұл квадрат қар келесіге тегішілі. A-ге ғам, B дәрежесі 4-ге ғам тегішілі. A-ның квадраты көп айтыру, B дәрежесі 4-нің квадраты. Тейін. A-ның квадраты көп айтыру. Берді дәреже көрсеткішілері көп айтырыларды. Шүнге көрі, B дәрежесі 4 көп айтыру 2, 8 болады. Шында қылып, бана бұл ифода A квадрат көп айтыру B дәрежесі 8-ге тейін болды. Оқушыларда құйдегі іші қаталар ұшырап тұрады. Қатаудар.
A derecesi 2 köpaytırıp A derecesi 5. Ayrım parlarda okuçular bunu kuydaki hesaplaşardı. A derecesi 2 köpaytırıp 5, en A derecesi 10 deyip hesaplaşardı. Elbette bu yol hata, bugün geteyen yemez. Çünkü bakar asaslı dereceler köpaytırırken de derece kursat kişiler koşuluş gerekirdi. A derecesi 2 koşu 5 deyip hesaplanış gerekirdi. Yani A derecesi 7 buluş gerekirdi. Ve bunun cevabı A derecesi 7. Bu düşünündek bunu daha A derecesi 6, bunu A derecesi 2. Okuçular da şuna pratiğe hata. A derecesi 6, bunu 2 de hesaplaşardı. Yani A derecesi 3 de yazışardı. Elbette bu yorgan hata. Hata. Ha bu, kuydaki hesaplanış gerek. Bir de böyle oldu. Derece kursatkıçılara ayrılış gerek. 6 minus 2. Yani A derecesi 4 keteyim bulan. Yani bu ifadenin kıymeti A derecesi 4 keteyim. Yine üç yaptırdığı hatalardan A derecesi 3'ünün ikinci derecesi kısa ulaş gerek. Aerofallarda okuşularımız A derecesi 3'ünün kvadratı 9 diye yazışladı. Elbette bu yol hata. Hata. Ha, kendi hesaplanış gerek bu. A derecesi 3'ünün kvadratı. Yukarıda örgengen koyduğumuz gibi göre derece kursatkışları 3, 2'yi kupaytırmış gerek idi. A derecesi 6 getireyim olarak.